Баршаңызға қайырлы күн. Бүгін осындай өте дәмді, өте керемет болып шығатын және де пешті қажет етпейтін ең оңай торт рецептісімен бөлісетін боламын. Сондықтан да видеоны соңына дейін қараңыздар. Ең алдымен осылай ыдысымызға ұнымызды салып аламыз. Содан соң тоңазытқышта тұрған сары майымызды аламыз да, оны осылай ұнға аунатып, үккіштен өткізетін боламыз. Үккіштен өткізіп, барлығын осылай ұнымызбен бірге ұнымызға аунатып, үккіштен жақсылап өткізіп алатын боламыз. Кейін осылай қолымыздың көмегімен жақсылап езіп, одан крошки жасайтын боламыз. Содан соң оның үстіне кішкене қант саламыз да, тағы да қолымыздың көмегімен крошкиімізді әрі қарай жасайтын боламыз. Осылай барлығын езіп шығуымыз керек, сол кезде әдемі крошки бізде шығады. Кейін табамызды қыздырып аламыз, оның үстіне ешқандай да май құймаймыз, тек қана табамызды жақсылап қыздырып аламыз да, крошкиімізді салып, тек осылай араластырып тұруымыз керек. Ол әдемі болып қызарғанша араластырып тұратын боламыз. Мінекей осындай болып қызыл болу керек, осындай болып шыққаннан кейін біздер дайындайтын боламыз тортымызды. Ол үшін менде осындай форма бар, арнайы сол торттың формасына жасайтын боламын. Сол кезде тортым түзу болып шығады. Осылай барлығын қасықтың көмегімен жақсылап ыдысқа салып аламын. Сосын оның үстіне осылай кремін құятын боламын. Осылай тағы да кремді құйып болғаннан кейін тағы да крошкиімізді саламыз, тағы да кремімізді жағып, осылай жалғастыра беретін боламыз. Менде бұл крем Whoopie Pie тортынан қалған крем, яғни бұл кремнің рецептісі менің каналымда бар. Өте оңай, осылай жалғастыра беретін боламыз. Тортымыз әбден дайын болған кезде бетіне әсемдік үшін мен шоколадты пайдаландым. Оны жасамай қойсаңыздар да болады, немесе басқа жеміс жидектермен әсемдесеңіздер де болады. Содан соң холодильникке кемінде 2 сағат салу керек. Менікі жарты сағат қана тұрды, өйткені біз уже кешкі астың уақытына келіп қалды, сондықтан осылай болып қалды. Осылай пышақтың көмегімен жан-жағын осылай босатып шығамыз, әйтпесе тортымыз шашылып кетуі мүмкін. Содан соң жақсылап әшейін жайлап қана формасын алып тастайтын боламыз. Мінекей біздің тортымыз дайын болды, өте керемет болып шықты. Қазір сіздерге ортасын бөліп көрсететін боламын. Мінекей ортасын бөлгенде осындай болып әдемі болып шығады. Видео сіздерге ұнайды деген ойдамын. Көргендеріңізге рахмет.